Бәріне сәлем, достар! Сендермен бүгін Зек Геймер. Бүгін мен магазинға кіріп қарасам, қараңыздар, қандай акция тұрған. 29 гемға 250 монета, 160 очки силы және 1 мега ящик. Бүгін біз осы акцияны сатып алатын боламыз. Бұл очень дешевый акция болып саналады. Мә, жаман дешевый екен. 29 гемға. Вообще, ал енді сіздер бұл акцияны алдыңыздар ма? Комментария жазып кетіңіздер. Алсаңыздар, біреу түсті ма, түспеді ма, айтып кетіңіздер. Ал ендеше скриншот жасайық. Скриншот жасаймыз. Енді ашамыз. 160 гем нені біз кімге берсек болады? Базы дейді бұрын. Менің ойымша, Бронға беремін. Бронға береміз. 250 монета. Бронға 160. Не, и мега ящик. Алты предмет. Ну, жарайды, ештеңе етпейді. Сонда да күшті акция болып табылды. Қараңыздар, достар, 169 мен қазір Brawl Pass сатып алсам, менен 0 гем болады. Бірақ мен Brawl Pass сатып алмаймын, мен келесі Brawl Pass сатып алатын шығармын. Иә, қараңыздар, Леонды 11 сыйлаға көтердім. Ал ендеше бүгін бізде осындай қысқа видео болды. Бүгін біз ең арзан акцияны сатып алдық па или? Иә, бұндай акция 149, 140 мега ящиктен кейін осы акция ғой где-то. Ал ендеше сіздермен болған мен, Зек Геймер. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, комментарияға бұл акцияны алдыңыздар ма, біреу түсті ма, айтып кетіңіздер. Сау болыңыздар.